20 ғасырдың ортасында Британияның Бирмингем маңында жасалған сұмдық қылмыс полицияны таңғалдырды. Көптеген анықтамалар марқұмның жеке басында да, оны өлтірушінің атында да анықтауға көмектеспеді. Бұл әйел өлімге әкелетін кездейсоқтықтың, культтік рәсімнің немесе жергілікті тұрғындардың оның сиқырлығынан қорқуының құрбаны болды ма? Біз ең танымал нұсқаларды талдаймыз және Ұлыбританиядағы ең қорқынышты кісі өлтіру туралы айтатын боламыз. Достар, арнамыздың 80% көрермені тіркелмей қарайды. Арнаға жазылуды, лайк пен пікір қалдыруды ұмытпаңыз. Бұл мені шабыттандырып, келесі видеоның шығуына себеп болады. 1943 жылы 18 сәуірде 4 жасөспірім лорд Копхемнің үйінің жанында болды. Зұлым қожайынның қолына түсу қаупіне қарамастан, балалар неміс Люфтваффесінің түнгі бомбалауынан құтылу үшін Хегливудтың қалың орманына жүріп, өздерінің туған жері Бирмингемді тастап кетеді. Және сонымен бірге өздеріне тамақ іздеп табады. Сойылған қоян немесе жабайы құс жұмыртқасы төртеуі үшін сирек кездесетін дәмді тағам болды. Бірақ сол кеште сәттілік олардың жағында болмады. Көңілсіз жасөспірімдер үйлеріне қайтқысы келді. Олар ырымшыл тұрғындар арасында аты шыққан, бұтақтары шығыңқы, қарағашты балалардың бірі 14 жастағы Боб Фармер іздеу идеясына ие болды. Өйткені ішінде құс ұялары болуы мүмкін деген оймен ол достарын өзінен үлгі алуға шақырды. Бірақ олар бас тартты. Боб оларды қорқақ деп атады және жалғыз іздеуге шығады. Қарағашты тауып қасына келгенде тереңде ақ бірдеңені бірден байқап, жапырақтарды тазарта бастайды. Ақырында ол табылған затты қолына алып, көңілі қалғандай күрсінеді. Бұл көз ұялары бар ақ бас сүйек еді. Бала орманда көптеген жануарлардың қалдықтары бар, соның бірін таптым деп ойлайды. Бірақ достарының бақсы ағашын зерттеу туралы ұсынысынан қалай қорыққанын есіне түсіріп, ол оларға қорқытып ойнауды шешеді. Айқайлап Боб бұтақтардан секіріп түсіп, табылған бас сүйегін жолдастарына лақтырып жібереді. Балаларды айқайлап жан-жағына жүгіреді. Боб қатты күледі. Өзіне риза болған анық. Бірақ жігіт шөпте жатқан ақ сәулелі бас сүйегіне қараған кезде арқасынан бір салқын су сепкендей болады. Бас сүйекке жабысқан ұзын шаштар мен ұзын қисық тістер Бобтың бірдеңе тапқанын анық көрсетті. Достар бас сүйекті қарағашқа қайта тығып, үйге қайтып, түнгі қорқынышты оқиғалар туралы ешкімге айтпауды шешеді. Бірақ олардың бірі 17 жастағы Томми Уиллетс болған оқиғадан қатты қорқып, бұл оқиғаны ата-анасымен бөлісуді жөн көреді. Көп ұзамай полицейлер бақсы қарағашынан келеді. Біраз уақыттан кейін олар қарағаш ішінен толық дерлік адам қаңқасын табады. Қаңқаға тек қол жетіспеді, бірақ бірнеше күннен кейін ол да табылды. Қандай да бір себептермен қарағаштан бірнеше метр жерде бөлек жерленген екен. Полицейлер сүйектерден басқа киім қалдықтарын, 35 өлшемді көк түсті аяқ киім мен алтын сақинаны тапты. Қаңқаны зерттегеннен кейін сот медициналық сарапшы профессор Джеймс Вебстер марқұмның жасы шамамен 35-те және ол босанған деген қорытындыға келеді. Оның бойы 150 сантиметрден сәл астам болды, ал оның сыртқы келбетінің ерекшелігі алдыңғы тістері қисық болды. Бұл ретте жәбірленушінің жақ сүйегінің жағдайы осыны анық аңғартты. Өмірінің соңғы жылында әйел тіс дәрігеріне барған. Мұндай параметрлер бойынша марқұмды анықтау оңай болатын сияқты. Бірақ өкінішке орай, аудандағы жоғалған әйелдердің ешқайсысы сипаттамаға сәйкес келмей шықты. Полицейлер жәбірленушінің кім екенін анықтауға тырысқанда, медициналық сараптама өлімнің мән-жайы туралы қорытынды берді. Біріншіден ол, оның мәйіті табылғанға дейін 18 ай бұрын қайтыс болғанын айтты. Екіншіден, ол міндетті түрде қастандықпен өлтірілген. Мен әйелдің кездейсоқ осы жерге, яғни ағаш тіңіне түсіп қалғанын елестете алмаймын, және ол өз-өзіне қол жұмсау үшін бұл жерге әдейі келуі мүмкін емес деп түсіндірді Джеймс Вебстер. Профессор әйелдің денесі тар ағаш тіңіне сыймайды деп тағы қосты. Сондықтан полицияның жұмысы көп болды. Енді олар марқұмның аты жөнін ғана емес, оны өлтірушіні де анықтауы керек болды. Тергеушілер тергеуді бастады. Олар округте жұмыс істейтін барлық тіс дәрігерлерінен сұхбат алды. Бірақ мұндай ерекше жақ сүйегі бар науқасты ешкім есіне ала алмады. Содан кейін олар келесі айғақ зат жәбірленушінің аяқ киімі бойынша іздестіру жүргізді. Бұл Ланкаширдегі Ватерфуд фабрикасында жасалған аяқ киім болып шықты. Детективтер сол жерге барып, кісі өлтіру орнында табылған аяқ киім үлгісін қай дүкендер бергенін анықтады. Бирмингемнен шамамен 18 шақырым жерде орналасқан шағын қала Дадлидегі базар дүңгіршегінен аяқ киімді сатып алған 6 әйелді қоспағанда олар барлық көк Ватерфуд аяқ киімдерін таба алды. Детективтер тағы да сәтсіздікке ұшырады, бірақ оларда соңғы айғақ зат болды. Ол сақина. Әттең жан-жақты тексеру кезінде оның алтын емес, алтын жалатылғаны белгілі болды. Яғни тергеу ақыры тоқтап қалды.
Ал жергілікті тұрғындар жан түршігерлік кісі өлтіруді ұмыта бастады. Ұзаққа созылған соғыс және өздерінің аш балалары оларды ешкім көмектесе алмаған белгісіз өлген әйелден гөрі көбірек алаңдатты. Дегенмен бір адам детективтердің бас тартқанына алаңдады. Бұл мәселеге қатысты өз ұстанымын өте анық білдірді. 1943 жылғы Рождество мерекесінің алдында кісі өлтіру орнына жақын орналасқан Хегли ескерткішінде бормен жазылған жазу пайда болды. Мынадай сөздер: Белланы бақсы қарағашына кім жасырды деген. Бірақ бұл сөздерді кім жазды? Ол жәбірленушінің есімін қайдан білді? Ал бұл ашылмаған қылмыс оны неге сонша алаңдатты деген сұрақтар толғантады. Полиция оның аты жөнін біле алмады. Бұл арада жұмбақ жазу басқа нысандарда, ғимараттардың қабырғаларында, қоршауларда және ескерткіштерде пайда бола бастады. Ол әрқашан біркелкі емес қолжазбамен орындалды. Бұл жазушының соңғы жазбасы 1999 жылы пайда болды. Мүмкін ол енді тірі емес шығар, бірақ бұл әйелдің оқиғасы біздің замандастарымызды әлі де толғандырады. 1943 жылы орманда не болғанын білуге тырысып, біз ең танымал нұсқаларға жүгінуді шештік. Тергеуге тікелей қатысқан британдық антрополог Маргарет Мюррей Белла ортағасырлық ырым даңқ қолы деп аталатын рәсімнің құрбаны болғанына сенімді болды. Бұл рәсімде асылған адамның қолы кесілетін, кейіннен оған шам салынып, артефакт қатып қалу үшін ашытылады. Даңқ қолы қаңғыбастар, қарақшылар мен кісі өлтірушілер арасында өте танымал болды. Артефакт үй иелерін ұйықтауға мүмкіндік берді, яғни ұрыларға барлық құнды заттарды еркін алып кетуге мүмкіндік бермейді деп есептелді. Сондай-ақ қызды өлтіруден аз уақыт бұрын ирландиялық Пави сығандары Бирмингемге келеді. Олардың бәрі Хегливудта болды, яғни сығандар бақсылықпен жәбірленушіні құрбандыққа шалуы да мүмкін деген ойларда болады. 1953 жылы полиция бөлімшесіне Унна Массоп есімді адам келді. Ол күйеуі Джек үлкен қылмыс жасады деп мәлімдеді. Ол әйеліне бір кездері жергілікті Литтельтон Армс сырағанасында Ральт есімді голландиялық досымен бірге ішкенін мойындайды. Олардың қасына өзін Белла деп таныстырған жезөкше отырады. Олар кеш бойы көңілді әңгімелеседі. Содан кейін олар көлікке отырады да үшеуі оңаша жерге баруға келіседі. Жолда ерлер Белланың ішкілікке тойып алған және ес-түссіз жатқан кезде көліктен шығарып, ормандағы қарағаш жанына лақтырып кеткен. Бұл нұсқа сенімді болып көрінді, бірақ алдыңғы сияқты көптеген сұрақтарды қалдырды. Естеріңізде болса, Белланың өлімі Екінші дүниежүзілік соғыстың қызған шағында орын алды. Сондықтан болған оқиғаның бір нұсқасы тыңшылық сипатта болғаны таңғаларлық емес. Бирмингемге жақын жерде нацистік барлау үшін ерекше қызығушылық тудыратын британдық әскери өнеркәсіптік зауыттар көп болды. 1941 жылы агенттер Британияға парашютпен секірген, бірақ қону кезінде аяғы сынған неміс тыңшысы Йозеф Якобсты ұстайды. Жауап алудың бірінде ер адам өзімен бірге әйелі Клара Бауэрдің де жіберілгенін мойындайды. Бұл әйел Бирмингемді жақсы білетін, өйткені ол соғысқа дейін беделі бар жергілікті мекемелерде биші болып жұмыс істеген. Бірақ 1941 жылдан кейін оның іздері жұмбақ түрде жоғалып кеткен. Клара Белла болды деген нұсқа үлкен танымалдылыққа ие болды, бірақ көп ұзамай сәйкессіздіктер пайда болады. Куәгерлердің аман қалған фотосуреттеріне қарағанда, оның бойы 180 см, ал тістері тамаша жағдайда болған, ал өлген әйелдің бойы кішкентай болған. Ақырында Белла өлтірілген жерде жергілікті тұрғындардың бірі жұмыс істеген анық байқалады. Яғни Хегливудтың аймағы мен аңыздарын жақсы білетін адам болған. 20 ғасырда бақсыларды ортағасырлық қудалау ақыры өткенге сіңіп кеткендей болды. Бірақ фермерлер қоныстанған шеткі британдық аймақтарда бақсылық пен басқа да жын шайтандық туралы ырымды қорқыныш әлі де баршылық. Нашар егінге ренжіген, шырақ пен айыр ұстаған ер адамдар өздерінің қиыншылықтарына күдікті көршілеріне немесе егістік жерлермен саяхаттаудың дұрыс емес уақытын таңдаған күтпеген бейтаныс адамдарға кінәлауды жөн көрді. Оларды бақсылар немесе сиқыршылар деп атайды. Осындай жағдай 1945 жылы 74 жастағы қария Чарльз Уолтон тұратын Глостерширде орын алды. Қарияны жергілікті шаруалар ешқашан ұнатпады. Олар оның көзі нашар, қонақтарды қабылдағысы келмей,
қара магияға құмар болды деді. Сондықтан 1944 жылғы нашар өнімнен кейін ауыл тұрғындары кінәлілерді тез тауып, түн ортасында Уолтон мырзаны күшпен фермер егісіне сүйреп апарып, айырмен жерге түйреп өлтіреді. Қайғылы оқиға орнына жеткен полицейлер шошып кетеді. Алайда олар есін жиып, бақсы қарағашындағы Белланы есіне алғанда, олар екі сойқан кісі өлтірудің де жергілікті тұрғындардың ырымшылдығынан туындаған ортақ мотиві болуы мүмкін деп болжады. Бәлкім Белла сыған болса керек. Ол Хегливудқа жақын жерде лагермен бірге тоқтаған. Ол бақсы болып саналып, бақсы орманының қақ ортасындағы бақсы қарағашында осылай өлтірілуі де мүмкін. Салттық өлтіру кезінде жергілікті тұрғындар әдетте таңғажайып ынтымақтастығымен ерекшеленеді және жәбірленушімен байланысы мен деректерін жоққа шығарады. Ал олар полициямен байланысудан аулақ болады. Заманауи сот медициналық әдістер, атап айтқанда ДНК сараптамасы Белла ісіне жарық түсіре алар еді. Бірақ бір қызығы, жақында 1943 жылғы жұмбақ кісі өлтірудің барлық материалдары мен айғақтары профессор Вебстер қайтыс болғаннан кейін жоғалып кеткені белгілі болды. Сонымен, өкінішке орай, біз Белланы бақсы қарағашына кім жасырды дегенді ешқашан білмейміз.